şeylerine kadar. Yıl Aral Teңізі бойлап 461 мың 2020 жыл болса 706 мың 2021 жыл болса 458 мың ал 2022 жыл болса 107 мың гектарға сексеуіл өсімдіктері егіп 100%-ға орланды егу жұмыстары. Ал бүгінгі 2023 жылғы маусымға келіп осы Арал теңізінің құрған ұлталарында 100 гектар жер орын реже етіп белгіліп осы жылдың январь айының 31-ші санесінде старт берілді. Һәм бұған тиісті тарау вәкілдерімен біргелікте бүгінгі күнде егу жұмыстары әмелге асырылмақта. Қазіргі бүгінгі күнге шекем егу жұмыстары 25 гектар жер майданы орлану алдында тұрыпты. Тикана қыс айында егілуі бұл алымлар тарапынан, ілімбазар тарапынан тасдиқланған һәр қандай өсімдіктің осы бахар келместен бұрын қыс маусымында егілуі топыраққа жүда тез икемлесуі һәм бахар болуынан со вегетация дәуірін тауысып, ояну дәуірлері тез раважлануына байланысты қыс маусымында егуі жоғары пайызға көтерілгеніне себепті егіп келінбекте. 60-70%-лары ұстап келініп отыр егілгеннен.